Сапанова Мерей Мейрамқызы, Қостанай облысы, Меңдіқара ауданы, Аппаш Мабаев атындағы Бараской мектеп гимназиясының 7 А сынып оқушысы. Ильяс Жансүгіров, «Анам тілі». Қадірлі, бағасы алтын анам тілі, сені менен бағаланған баланың түрі. Төрт бөліп түн ұйқысын жұбатам деп, сені менен әлделеген анам мені. Бесікте белім болып бітіскенмін, сөйлесіп шешем жүні түтіскенмін. Апа деп, ә деп жылап, аузымды ашып, емшектен еңбек қылып сүт ішкенмін. Манымды сені менен танығамын, сені менен қуанып налығамын. Дене ауырлап, жан жалқау тартқан шақта, ух деп шаршап демалып шалығамын. Тілегенім, қорыққаным бәрі де сен, сасқанда да жармасам ойбайыммен. Әп кәусар болса дағы, жұмақтағы, тәттілікті көрмеспін сеніменен.